Шымкентте тәртіп сақшыларының қызметі сервистік модельге көшуде. Бұл жүйе полиция мен қоғамға қауіпсіздікке қатысты мәселелерді бірігіп шешуге мүмкіндік береді. Қалалық полиция департаменті бастығының орынбасары Алмас Әмзеев жаңа модельдің артықшылықтарына тоқталып, саладағы кадрлық саясатты баяндап берді. Полиция елішілік тұрақтылық пен қоғамның қауіпсіздігін қамтамасыз етуге тікелей жауапты орган. Ендеше оның жұмысын жетілдіріп, заман талабына сай реформалап отыру уақыт талабы. Жасыратыны жоқ, қоғамда полицияның имиджіне қатысты әртүрлі пікірлері бар, айтылар сында аз емес. Бүгінде ішкі істер органдарын реформалау басталып кетті. Салаға жауаптылар сервистік полиция ең бастысы тәртіп сақшыларын халыққа барынша жақындата түседі дейді. Өздеріңізге белгілі, қазір бүкіл бұқаралық ақпарат құралдарында соңғы 2-3 жылда ішкі істер органдарын жаңғырту жөніндегі жол картасы жөнінде естіген шығарсыздар. Осының аясында бүкіл реформалар жүріп жатыр. Яғни қазіргі кездегі штаттың қысқарту есебінен басқа салада қызметкерлердің айлығын, әлеуметтік жағдайын көтеру мәселесі айтылып келе жатыр ғой. Осының аясында бірталай жұмыстар атқарылған. Жылдан жылға халық саны артып келе жатқан Шымкентте полицейлер жетіспеушілігі сезілуде. Қазір жергілікті тәртіп сақшылары артық жүктемемен жұмыс істеуге мәжбүр. Департамент өкілдері миллионды қалада өзге мегаполистерімен салыстырғанда полицейлер қатары едәуір аз дейді. Бұйрыққа сәйкестіретін болсақ, біз екесе артық жүктемемен жұмыс атқарып жатырмыз. Өзіңіз есептеңіз, бізде 2601 аттестациялық құрам, яғни сіздерге түсінікті болу үшін айтайын, мына форма киетін қызметкерлер 2601 болса, біз екесе жұмыспен ауыр жүктемемен жұмыс атқарып жатырмыз. Бұдан былай полицейлер жұмыс істеу жүйесін ғана емес, киім үлгісін де өзгертеді. Тәртіп сақшылары кроссовка, бәтеңкелер киеді. Полиция қызметкерлерінің киімі күнделікті жұмысқа барынша ыңғайлы болмақ. Мақпал Рыспаева, Ролан Рүстем, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.